Париж олимпиадасының күміш жүлдегері Нұрбек Оралбай көп ұзамай келесі олимпиадаға дайындықты бастайды. Бүгін боксшы елге оралды. Оны Астана әуежайында ата-анасымен туыстары, достары мен жанкүйерлері қарсы алды. Еске сала кетейік, Нұрбек Оралбай бокстан 80 келі салмақта өнер көрсеткен еді. Ол ақтық сында украиналық Александр Хижняққа есе жіберіп, екінші орынды иеленді. Осылайша Нұрбек бокстан биыл ерлер арасында жүлде алған жалғыз спортшы атанды. Ал олимпиаданың бас жүлдесін ол келесі жолы алып келем деп отыр. Бірінші олимпиада болған деген оңай болған жоқ. Білесіздер, бірінші бойдан бастап қарсыластар енді ол жаққа ешкім ұтылу үшін бармайды. Екінші орын бұйырып тұр екен. Мен олимпиада ойындарына алтын медаль үшін барған едім. Енді алла қаласа бұл жолы бұйырмаған келесі олимпиада болады деп ойлаймын. Осы олимпиада бізге көп тәжірибе берді. Бәрі де мүмкін екеніне және де жігіттердің барша құраманың деңгейі чемпион болуға жететініне көрсетті. Сондықтан біз қазір біраз демалып аламыз, бір-екі айда уже кірісеміз.